версаль шарты бойынша африка мен азиядағы отарлық еліктерден айрылып, әскери және теңіз флотын ұстауға тыйым салынған мемлекет германия версаль бейбіт келісім шарты 1914 мың жылдары бірінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейінгі кезеңнің басты құжаты болып табылады версаль шарты бойынша германия толығымен африка мен азиядағы отарлық иеліктерінен айырылды оған жүз мыңнан астам адамнан тұратын әскер әскери әуе және теңіз флоттарды ұстауға тыйым салынды жалпыға ортақ әскери міндеттілік жойылды версаль жүйесі антанта елдерінің герман блогын жеңу нәтижесінде қалыптасқан жаңа күштер қатынасын құрды әлемді өзгерту мен қайта қалыптастыруға бағытталған құндылық батыстық батыстық құндылықтар әлемді өзгерту мен қайта қалыптастыруға бағытталады ал шығыстық әлем қандай болса солай сақтау қажет деген ұғымға негізделген батыстық құндылықтар табиғатты өзгертуді түрлендіруді қаласа ғылыми техникалық прогрестің негізінде ал шығыс табиғатпен үйлесімді тіршілік етуді басты ұстаным етеді батыстың құндылығы әрбір жеке тұлғаның дара индивидуалды рөлі мен бостандығын басты орынға қойса шығыс қандас жақын туыстар мен көршілерді діни қауымдарды артық санайды. мың жылдары францияда өз шығармасында импрессионизмді бейнелеген эдуард мане бір сәттік заманауилықты бейнелеу әсіресе импрессионизмде ерекше көрініс берді осы бағыт ұстанушылар шынайы өмірдің бір орында тұрмайтын және өзгермелі екендігін бейнелегісі келді импрессионизм францияда 1860 мың сегіз эдуард мане огюст ренуара және Эдгар деганың шығармаларында пайда болды азаматтық қоғам идеясы мен ұғыма бастау алған ежелгі мемлекеттер рим грекия 1854 13 жылы 13 наурызда канагава жерінде жапониямен келісімшартқа қол қойған мемлекет америка құрама штаты келісімшарт бойынша жапония америка кемелері үшін симода және хако дате порттарын ашуға мәжбүр болды осылайша 215 жылға созылған жапонияның жабық есік саясаты күйреді осыдан кейін іле шала басқа державалар жапониямен келіссөз жүргізе бастады келісімшарттар жапония үшін еріктен тыс және әділетсіз сипатта болды нарықтық экономикаға тән белгі сұраныс пен тапсырысқа байланысты өнімге баға қоюды қарастырады нарықтық экономика мынадай белгілермен сипатталады экономикалық ресурстарға жеке болуымен нарыққа кедергісіз кіруді қамтамасыз ететін еркін бәсекелестікпен экономиканың бір саласынан екіншісіне капиталдың құйылуымен қандай технологиялар арқылы қандай көлемде қандай өнім өндіруді оны кімге сатуды өзі шешетін көптеген тәуелсіз өндірушілердің болуымен қандай өндірушілерден қандай тауар сатып алуды өзі таңдайтын тұтынушылардың болуымен кәсіпкерге бизнес саласын анықтауға мүмкіндік беретін ал жұмысшыға еңбек нарығында еркін жүретін нарыққа қатысушылардың жеке еркіндігімен ұсыныс пен сұраныс әсерімен баға қоюдың стихиялық сипатымен құнына қарай эквивалентті айырбаспен кәсіпкерлерге ресурстарды үнемдеуге жаңа техниканы ендіруге жұмысшы күшін қалыпты жағдайда ұстауға мәжбүр ететін кірістің ең жоғары деңгейіне көтеруге бағыт алуымен сипатталады бір мың жылы жапония қытайға басқыншылық саясатын жүргізгенде франклин рузвельттің ұстанған бағыттары оқшалану саясатынан бас тартты ол бейбіт өмірді қалайтын мемлекеттерді басқаншы елдерге қарсы болуға шақырды днқ молекуласының құрылысын 1953 жылы анықтады френсис крик морис уилкенс джеймс уотсон ғалымдар днқ ны гендерге бөліп оларды бір бірімен байланыстыра білді осылайша гендік инженерияның негізі қаланды доминиондарға отарлар мен протектораттарға тәуелсіздік беру үдерісі отарсыздану отарсыздану доминиондарға мандатқа кірген аумақтар отарлар мен протектораттарға тәуелсіздік және толық дербестік беру үдерісі бұл үдеріс бейбіт жолмен де қарулы күрес түрінде де жүріп отырды мемлекет пайда болуындағы қоғамдық келісім теориясы өкілдері томас гобс джон лок қоғамдық келісім теориясы бойынша адамдар өздерінің құқықтарының белгілі бөлігін мемлекетке тапсырады мемлекет олардың қауіпсіздігі мен мүлкін сақтауға міндетті осыған орай мемлекеттің пайда болуына адамдардың саналы іс әрекеті себеп болады мемлекет пайда болуы туралы психологиялық теорияның өкілдері лев Петражицкий, габриэль тарт мемлекеттің құрылуын адам психикасының құрылымымен байланыстырады бұл бір жағынан басқа адамдарға билік жүргізу қажеттілігімен екінші жағынан бағыныштылыққа еліктеушілігімен түсіндіріледі бірінші билікпен еш келіспейтін агрессияға бейім адамдар әр уақытта кездеседі бұл теория өкілдерінің пікірінше мемлекет психологиялық қарама қайшылықтағы белсенді тұлғалардың ортақ тіл табысуына жағдай жасауы керек жауапты шешім қабылдауға қабілетті тұлғалар белсенділігі төмен бұқараның мәселесін шешуге қолдау көрсетуі тиіс мемлекет кейбір агрессиялы дара тұлғаларды басуы қажет мемлекеттің пайда болуы күштеу теориясынан басталады деген болжам өкілдері евгений дюринг людвиг Гумплович, карл Каутский бұл теорияның негізінде мемлекеттің пайда болуына зорлық зомбылық әсер етті деген ұстаным жатты мысалы әлсіз қорғансыз тайпаларды күшті ұйымдасқан тайпалар жаулап алады жаулап алынған халықтар мен аймақтарды басқару үшін мәжбүрлеп басқару аппараттары құрылды содан мемлекет пайда болды күштеу теориясы бойынша мемлекет қоғамның ішкі дамуының нәтижесінен емес оған сырттан таңылған күштің нәтижесінде пайда болады мемлекеттің пайда болуы туралы органикалық теория өкілдері герберт спенсер рене вормс бұл уақытта ғылым әлемінде чарльз дарвиннің органикада ашқан эволюциялық теориясы қатты әсер етіп тұрған органикалық теорияның негізі бойынша мемлекет тірі организм әлеуметтік эволюцияның жемісі деген ұғым қалыптасты табиғи жағдайдағы биологиялық организмде қабілеттілері тіршілік етіп кетеді сол секілді әлеуметтік организмдегі күрес пен соғыс процесінен мемлекет пайда болады органикалық теория бойынша мемлекет алуан түрлі биологиялық эволюциялармен байланысқа түскен әлеуметтік эволюцияның өнімі болып саналады он үшінші ғасырда бақылау мен тәжірибенің көмегімен ғана білім алуға болатындығын дәлелдеген ағылшын ғалымы роджер Бекон. ұлтшылдықтың түрі этникалық ұлтшылдықтың бірнеше түрі болады саяси ұлтшылдық этникалық ұлтшылдық әсіре ұлтшылдық этникалық ұлтшылдық этносты ұлтпен теңестіреді ол бойынша әрбір ұлттың этникалық негізі бар және өзінің назарын табиғатынан мәдени немесе генетикалық болмысқа ие болуы мүмкін этникалық ұлтшылдық өз ұлтына адалдық және берілгендікті саяси тәуелсіздік ұлттың мәдени және рухани дамуын насихаттайды ұлттық қозғалыстардың идеясы болып қоғамдық бірліктің ең жоғарғы формасы және мемлекет негізі тек этнос ұлт болуы тиіс деп санайтын этникалық ұлтшылдық саналады Бір қалыпты этникалық ұлтшылдық этникалық және діни төзімсіздікті айыптайды әсіре ұлтшылдық әсіре ұлтшылдықтың шектен шыққан түрі шовенизм нәсілшілдік фашизм нацизм экстремизмге айналады да күрделі ішкі немесе мемлекетаралық жанжалдар мен соғыстарға соқтырады батыс еуропа кіші азия египет қытай елдерімен қауіпсіз сауда жасаған алтын орда хандары өзбек пен жәнібек өзбек ханның және оның ұлы жәнібектің билігі тұсында алтын орда гүлденіп шарықтау шегіне жетті 1320 жылдардың басында өзбек хан ислам дінін мемлекеттік деп жариялады өзбек хан мен жәнібектің билігі кезінде батыс еуропа кіші азия египет үндістан қытай елдерімен керуен саудасы жүріп тұрды керуен жолдары әрі қауіпсіз әрі жақсы жабдықталған болды жүз жылдық соғыс өтті англия мен франция арасында 1337 1453 жылдары арасында кинематографияның алғашқы кезде өнер ретінде қабылданбау себебі комедия мен әдемі өмірді насихаттады кинематограф ұзақ уақыт бойы жаппай көңіл көтеретін киноның негізгі жанры комедия болды әрі әдемі өмірді насихаттайтын құрал болып өнер ретінде қабылданбады жиырмасыншы ғасырдың басындағы индустриалды қоғамда осындай өнер түрлерінің жаппай тыңдармандары көрермендері және оқырмандары жұмысшылар мен ұсақ қызметкерлер клерктер болды себебі билеуші тапқа оларды осылай алдандырып саяси күрес пен билікті сынаудан аулақ ұстау қажет болды бір мың тоғыз жетпіс төртінші жылы нанотехнология терминін алғаш рет ғылымға енгізгендер норио танигути араб көктемі атауына ие болған көтеріліс басталған ел тунис араб көктемі атауына ие болған жаппай үкіметке қарсы наразылық 2010 жылдың 18 жылдың 90 сегізінші желтоқсанында тунисте басталып көп ұзамай барлық араб елдеріне тарады ереуіл наразылық шерулер мен митингілер секілді қарсылық білдірудің формалары қолданылды жаппай ұйымдастырылған шерулер жұма күні түскі намаз кезінде басталды билік басындағылар шерушілерді күш көрсету әдістерін қолдану арқылы басуға тырысты 2011 мың он тунисте египетте йеменде мемлекеттік төңкерістер ливия мен сириядағы азамат соғысы бахрейнде азаматтық көтеріліс алжир ирак иордания марокко оманда жаппай наразылық кувейт ливан мавритания сауд арабиясы судан джибутта кішігірім бас көтерулер орын алды 2011 жылдары революция нәтижесінде египет ливия тунис иордания йемен үкіметтері таратылды немесе қызметтен босатылды кувейт оман алжир катар мемлекеттері басшылары реформалар жасауға кірісті сауд арабиясы мен бахрейнде халық көтерілісі билік тарапынан күштеп басылды сирияда азамат соғысы белең алды араб революциялары пайдалы жағымен қатар теріс салдарларға әкелді олар бірден қатал тәртіп орната алмағандықтан идеологиядағы ретсіздік пен жанжалдарға соқтырған ұзақ кезеңнің басталуына себеп болды ливия мен сириядағы азамат соғысының басталуына әкелді юнесконың басым бағыттарының бірі мәдени санауандықты қолдау юнеско біріккен ұлттар ұйымының білім ғылым және мәдениет мәселелері жөніндегі ұйым ұйым 1945 жылы қарашада құрылды оның негізгі мақсаты ортақ құндылықтарды құрметтеуге негізделген және өркенеттер мәдениеттер мен ұлт арасындағы диалогке жағдай жасау юнеско ның мәдениет саласындағы басым бағыты мәдени саналуандықты қолдау юнеско мәдениеттердің бірігуімен біріздендірілуіне басқа бірыңғай дүниежүзілік мәдениеттің пайда болуына қарсы сондықтан ұйым жер шарының түкпір түкпіріндегі дәстүрлі және этникалық мәдениетке қолдау көрсетеді басқа мәдениетті құрметтеуді мәдениеттер мен өркениеттер сұхбатын адамдар мен мәдениеттердің өзара рухани көтермелейді 2001 жылы юнеско ға мүше мемлекеттер мәдени саналуандық туралы жалпа ортақ декларация қабылдады және онда тірі табиғат үшін биологиялық саналуандылық қаншалықты қажет болса адамзат үшін мәдени саналуандылық соншалықты қажет делінген Тянсин келісімі бойынша англия қытайдан әкетуге рұқсат алды жалдамалы жұмысшыларды тянсин келісімі қытайды шетелдіктерге тәуелді шартылай отар елге айналдырды 1860 жылы син мемлекеті атынан мемлекеттік әкім гун англия және франция мен пекин конвенциясына қол қойды конвенция бойынша тянсин келісіміне қосымша қытай 16,7 алты жеті миллион лянь төлеп тянсин портын ашуға келісті англия қытайдан кули яғни жалдамалы жұмысшы әкетуге рұқсат алды этника аралық жанжалдардың саяси себептерін анықтаңыз мемлекет құрудағы ұлттық қозғалыстардың жандануы бұл жердегі жұмыссыздық өмір сүру теңсіздігі әлеуметтік себептерге табиғат байлығын пайдалануда теңсіздіктің орын алуы экономикалық себептерге жатады тілдік шабинизм тілді қолдану мен пайдаланудағы шектеулер бұлар этномәдени және тілдік мәселелер себептеріне этносты құрам санының өзгеруі этнодемографиялық себептерге жатады орта ғасырларда еуропаға қытайдан жеткен басты тауарлар фарфор ыдыстар дәмдеуіштер жібек мемлекет тарапынан қоғамның барлық саласына толық бақылау орнатылған саяси жүйе тоталитаризм тоталитаризм саяси режим мемлекет тарапынан қоғамның барлық саласына және әрбір адамға толық бақылау және қатаң регламент орнатуы тоталитаризм жиырмасыншы ғасырдың алғашқы жартысында бірқатар мемлекеттерде орнады тоталитаризм туралы ең алғашқы анықтама итальян фашистердің көсемі алғашқы тоталитарлық режимді құрушы бенита Муссолини бәрі мемлекет үшін мемлекеттен өзге және оған қарсы ештеңе болмауы керек деді қазіргі саяси зерттеулерде тоталитарлық мемлекеттерге фашистік италия ұлтшыл германия ксро және кеңестік жүйе негізінде құрылған шығыс еуропа және азия елдері мен кубада жатады тоталитарлық режим екі түрге бөлінеді фашистік және тоталитарлық социализм адамзат қоғамының даму теориясын бір сызықты тұрғыда түсіндіріп тарихи философиялық теорияның негізін қалаған шатландық ойшыл адам фергюсон ол адамзат қоғамы жабайылық тағылық өркенет секілді үш сатыдан дамитындығын көрсетеді фергюсонның пікірінше бүкіл адамзат алғашында жабайы күйде яғни мүліктік және әлеуметтік өзгешеліктерді білмейтін қарапайым терімшілер мен аңшылар қауымдастығынан тұрды содан соң баяу әлеуметтік прогресс барысында мал шаруашылығы мен егіншілікті игере отырып адамзаттың айтарлықтай бөлігі мүліктік теңсіздік пен әлеуметтік иерархиясы пайда болған тағылық кезеңге аяқ басты тағылық кезеңінен кейін кейбір қауымдастықтар таптық стратификация мемлекет қалалар мен жазу мәдениеті секілді сипаттамалары бар өркениеттің жоғары сатысына көшті фергюсон мұндай қауымдастықты өркениетті деп атады фергюсен теориясы әлеуметтік прогресс бойынша алғашқы ғылыми тұжырымдама болды жаһандану жағдайында мәдениеттердің өзара әрекеттесуіне ықпал ететін ақпараттық коммуникативтік жүйелер телеарна радио компьютер жаһандану жағдайында мәдениеттердің өзара әрекеттесуіне заманауи ақпараттық коммуникативтік жүйелер телеарна радио жеке компьютерлер мен компьютерлік жүйелер спутниктік таралымдар онлайн желілер мен ғаламтор аса зор ықпал Конфедерацияға біріккен мемлекеттердің принциптері белгілі бір мақсаттарда арнайы біріккен органдар құрады дербес мемлекеттік биліктері болады өз тәуелсіздіктерін сақтайды конфедерализмнің принциптері орын алған қандай да бір маңызды мәселені шешу үшін дербес мемлекеттердің одаққа бірігуі мемлекеттер одағы конфедерацияға біріккен мемлекеттер өз тәуелсіздіктерін сақтайды өздерінің дербес мемлекеттік биліктері мен басқаруы болады олар белгілі бір мақсаттарды мысалы әскери сыртқы саясаттағы және тағы басқалар үйлестіру үшін арнайы біріккен органдар құрады орталық үкімет тәуелсіз мемлекеттер қаржысымен жасақталғандықтан олардың үкіметіне тәуелді мұндай бірлестіктер өміршең болады немесе тарайды болмаса федерацияға айналады мысалы конфедерация ретінде құрылған америка құрама штаты федерацияға айналды исаак ньютонның ғылымда ашқан жаңалықтары бүкіләлемдік тартылыс күшін дәлелдеуі механиканың үш саңын ашуы классикалық физиканың негізін салушы Исаак ньютонның жаңалықтары классикалық механиканың алға жылжуы болатын исак ньютон бүкіл әлемге танымал ағылшын математика физигі мен астрономы ол механиканың үш заңын ашып бүкіл әлемдік тартылыс күшін дәлелдеді мың бірінші жылдың он бірінші қыркүйегінде орын алған лаңкестік оқиға нью йоркте дүниежүзілік сауда орталығына шабуыл жасалды екі мың бірінші жылдың он бірінші нью йоркте ең ірі лаңкестік оқиға орын алды 19 тоғыз 4 төрт жолаушы ұшағын басып алып алапат жанкешті лаңкестік шабуыл жасады ұшақпен дүниежүзілік саулау орталығы мен пентагон ғимараттарына шабуыл жасауы нәтижесінде екі адам қаза тауып алты мыңнан астам адам жарақат алды 1792 жылы Францияда жареланды. Республика 1792 жылы Францияда бірінші республика жарияланды. Францияның тарихында 5 республика болды. 2 республика 1848 жылы 25-ші ақпанда. 3 республика Францияда 1870 жылы жарияланды. 4-республика 1946-1958 жылдары 5-республика 1958-1969 жылдары Шарль де басқарған кезең. Ресейден мемлекет есебінен шеберлік үйренуге Голландияға, Италияға дарынды жастарды жіберген патша бірінші петр бір мың тоғыз жүз жылдардан кейін атом қаруы ақш пен ксро арасындағы текетіресте маңызды рөл атқарып халықаралық қатынасын қалыптасуына ықпал еткен жүйе биполярлық екінші дүниежүзілік соғыстан кейін халықаралық қатынаста пайда болған биполярлық немесе ялта патыздам жүйесі екі держава ақш пен ксро ұстанымдарына сәйкес қалыптасты олар ірі әскери саяси блоктар нато мен варшава шарты ұйымының жетекшілері еді блоктың тәртіп ұйымға мүше елдердің жетекшілері қабылдаған шешімнің орындалуына кепілдік берді сонымен қоса ксро мен ақш үшінші әлем саналатын дамушы елдерге өз ықпалдарын жүргізді қуатты державалар үшінші әлемдегі өздері қамқорлыққа алған елдердің сыртқы саясатын айқындай отырып бұл жағдайларды өз мүдделеріне пайдаланды